Аса құрметті Садыр Нұрғожаевич, қадірлі қырғыз делегациясының мүшелері, бауырлас қазақ еліне қош келдіңіздер деп айтқым келеді. Ең алдымен менің шақыруымды қабыл алғаныңыз үшін зор алғыс айтамын. Мұны Қазақстанға деген шынайы құрметтің екі ел арасындағы ынтымақтастықты нығайтуға деген ұмтылыстың айқын көрінісі деп білемін. Екі тарап үшін де бұл сапардың мән маңызы айрықша. Бүгін біз одақтастық қатынастарды нығайту және кеңейту туралы тарихи келісімге қол қоямыз. Осы маңызды құжат қазақ-қырғыз қатынастарының дамуына тың серпін береді деп мен сенемін. Ел аузында қырғыз бен қазақтай бір-біріне жақын халық жоқ деген сөз бар. Бұл дұрыс айтылған тұжырым. Қазақстан бүгінгі таңда бұрын соңды болмаған топан суға ұшырады. Осындай қиын қыстау кезде сіздің бастамасы бойынша Қырғызстан бізге гуманитарлық бауырлас көмек көрсетті. Біз шын жүректен сізге бүкіл қырғыз халқына алғысымызды айтамыз. Шын мәнінде Қазақстан және Қырғызстан бауырлас елдер. Біз тату тәтті көршіміз, салты мен тарихы тамырлас достығы жарасқан халықтарымыз. Әрдайым бір-біріміздің тілеуімізді тілеп жетістіктерімізге қуанамыз. Соның арқасында біз берік одақтастыққа айналып, стратегиялық әріптестікті дамытып келе жатырмыз. Қазақ-қырғыз қатынастарының қарқынды дамып жатқанын айрықша атап өткім келеді. Оған белсенді саяси диалог, үкімет аралық және парламент аралық тығыз байланыстарымыз ерекше серпін беріп отыр. Екі жақты сауда-экономикалық ынтымақтастық жылдан жылға нығайып келе жатыр. Былтыр өзара тауар айналымы 1,5 миллиард долларға жетті, яғни 26%-ға өсті. Алдағы мақсатымыз алыс-беріс көлемін 2 миллиард долларға жеткізу, сонымен қатар осы бағытта болашағы зор бірқатар жоба қолға алынды. Жалпы сауда-экономикалық саладағы уағдаластықтар орындалып жатыр. Оларды екі ел үкіметі бақылауда ұстап отыр. Мәдени-гуманитарлық байланыстың нығая түскенін ерекше атап өткім келеді. Өзара мәдениет күндерін өткізу игі дәстүрге айналды. Жастар арасындағы ықпалдастық күшейді. Білім беру саласында тәжірибе алмасып жатырмыз. Бүгін өзіңізбен бірге Астанада әйгілі Манасқа ескерткіш ашамыз. Осының бәрі қазақ-қырғыз қарым-қатынасы жоғары деңгейде екені көрсетеді. Біз оны жаңа белеске көтеруге мүдделіміз. Екі мемлекет арасындағы дәстүрлі достық пен тату көршілік қатынастарды нығайтудағы сіздің зор үлесіңізді жоғары бағалаймыз. Рахмат, құрметті Қасым-Жомарт Кемелұлы, сіз менен қазақ тергесінде мейман дос Астана шаһарында қайрадан көрісіп жатқаныма абдан қуаныштамын. Қырғыз делегациясына көрсетіп жатқан мейман достық жана біздің сөйлесулерімізді мықты деңгейде ұйыштырғандығы үшін жалпы қазақ тарауына разылық білдіремін. Қазақстан біздің ең жақын қоңшымыз, тышқы саясатымыздағы өзгөчө артықшылықты орынға ие болған бауырдаш мемлекет, негізгі сауда өнөктөштөрүбүздүң бири. Біздің мемлекеттердің ортосында ешқандай саяси жана аймақтық қарама-қаршылықтар жоқ деп дайыма айтып келем. Құрметті Қасым-Жомарт Кемелұлы, мемлекет басшының қызметіне келгенден бері эле мен қырғыз-қазақ қызметташтығының мәселесі болуы, басқа еларалық мәселелерде болуы сіздің қолдауыңызды алудамын дайыма. Біз бір туған мемлекеттердің басшылары қатары өзара ішенімді мәмілелерді түз алдық деп ойлаймын. Учурда бордош Казакстан Республикасы өлкөнүн аймактарындагы суу ташкындарынын кесепеттери менен күрөшүүдө. Бул табигый кырсыкка туруштук берүүгө биз колдон келген жардамыбызды берүүгө даярбыз. Кыргыз Республикасы менен Казак Республикасынын ортосундагы эки тараптуу мамилелердин мүнөзү эки элдин жалпы тарыхый тагдыры менен алдын ала аныкталган. Тарыхы болбой эл болбой, тамыры болбой жер болбой дегендей Кыргыз менен Казак элинин кылымдарды карыткан тарыхы бар бир эл. Кыргыз жана Казак элдеринин нечен кылымдардан бери келе жаткан достук, боордоштук, ынак, коңшулук, ортак маданий, руханий, диний баалуулуктар жана каада салттар байланышып туруп турат. Биздин достук жана бир туугандык мамилелерибиздин мындан ары бекемделишине терең ишенемин. Урматтуу Касым-Жомарт Кемелұлы, бүгүнкү жолугушуубуздун жүрүшүндө биз жогорку мамлекеттер аралык кеңештин 6-чы жыйынын өткөрөлү деп турабыз. Буга чейин жетишилген сүйлөшүүлөрдүн аткарылышы жөнүндө тиешелүү министрлердин маалыматын угуп,
Кыргызстан менен Казакстандын ортосундагы стратегиялык өнөктөштүктү мындан ары бекемдөөгө багытталган жаңы тапшырмаларды беребиз. Сүйлөшүүлөр бүткөн соң сиз менен бирге кыргыз баатыры Айкөл Манастын Астана каласындагы Айкелин ачылыш аземине катышуубуз пландалган.